қайырлы күн, сәлеметсіздер ма, әріптестер және білім алушылар. Бүгінгі психология негіздері және коммуникативтік дағдылар пәнінен онлайн ашық сабағымызға қош келдіңіздер. Сабақты жүргізетін Талғар жоғарғы медициналық колледжінің оқытушысы Мадина Мақпекқызы. Бүгінгі біздің сабағымыздың қонағы Қызылорда жоғарғы медициналық колледжінің оқытушысы, психология ғылымдарының магистры Жұмашева Светлана Абаевна. Енді бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын, біз психологиялық ахуал, мен саған тілеймін әдісі бойынша бір-бірімізге үш тілде тілеу арқылы бастаймыз. Мен сіздерге бүгінгі сабақтың сәтті өтуін тілеймін және сабақтан алған әсерлеріңіз мол болсын деп тілеймін. Жалғастырамыз. Мен сіздерге жақсы көңіл күй мен сабақтың қызық өтуін тілеймін. Рахмет. Келесі. Я тебе желаю удачного дня и получить высокие баллы по тестам. Рахмет. I wish you this lesson will be amazing and interesting. Мен саған сабақта жоғарғы белсенділік пен жақсы көңіл күй тілеймін. Тағы айтатындарымыз бар ма? Я тебе желаю усвоения знаний и хороших оценок. Ой, тамаша. I wish you a good mood. Я вам желаю открытия новых знаний и отличного настроения. Ой, тамаша. Рахмет сіздерге. Келесі кезекте балалар, біз жаңа тақырыбымызды бастамас бұрын, алдыңғы өткен тақырыптарға шолу және қайталау ретінде Kahoot сайтын пайдалана отырып, тест жұмыстары жүргіземіз. Тест 10 сұрақтан тұрады. Қазір экранда көрсетілетін код бойынша өздеріңіз тіркеліп, Дарай, Анеля, Шула, Мөлдір, Аяулым, Айгерім, Думан. Келіп болсаңыздар, бастайық. Бірінші сұрақ. Жақсы көрсеткіш. Келесі сұрақ. Үшінші сұрақ. Бесінші сұрақ. Олар бұл сұрақтардың бәрі алдыңғы өткен тақырыптардың қайталау ретінде алынып отыр. Алтыншы сұрақ.
Сегізінші сұрақ. Тоғызыншы сұрақ. Және ең соңғы оныншы сұрақ. Осымен қайталау сұрақтар үшін берілген тестіміз аяқталды. Қазір нәтижесін көретін боламыз. Тест нәтижесі үшінші орында Айслу, екінші орында Анеля, және бірінші орында Мөлдір. Өте тамаша. Сонымен қатар тестқа жауап беруге қосылған Аяулым, Назлы, Думан, Жарай, жарайсыздар. Көп-көп рахмет. Енді келесі кезекте біз бүгінгі өтетін жаңа тақырып вербалды емес қатынас. Адамдардың ара қатынасы белгі жүйесі арқылы іске асырылып, осылайша мәлімет алмасу және әрекеттесуі мүмкін. Ара қатынастың екі түрі болады. Бірі вербалды коммуникация, екіншісі вербалды емес коммуникация. Вербалды коммуникация – бұл сөз арқылы қатынасу. Сөз арқылы мәлімет адамнан адамға ұсынылып, қатысушылар бір-біріне әрекет жасайды, бағыт береді, өз ойын түсіндіруге тырысады. Сөз ақпарат көзі және науқаспен сұхбаттасу әдісі ретінде қолданылады. Медицина қызметкерлерінің қажетті сөзді дұрыс қолдана білуі науқасқа сөз арқылы нақтылы және тиімді әсер етеді. Сөз арқылы әрекет вербалды коммуникацияға жатады. Мұнда қосымша вербалды емес әрекеттер міндетті түрде қолданылады. Оларға жататындар мимика, жест, поза, көзқарас және дауыс ерекшеліктері. Вербалды емес ара қатынасу тәсілдері. Қарым-қатынас барысында медициналық қызметкерлер сөз арқылы араласумен қатар қосымша келесі вербалды емес әдістерді қолданады. Қатынасушының мимикасын зерттейді, дене қалпын зерттейді, қас қабағын, көзқарасын зерттейді, қол қимылдарын зерттейді, дауыс ерекшеліктерін анықтайды. Дене қимылдары және дене қалпы науқастың жүріс мәнері оның физикалық жағдайын көңіл күйін сипаттайды. Қол сермеуі және дене қалпы пациенттің мінезімен көңіл күйін көрсетеді. Толқу үстінде науқас үнемі басының бетінің әр жеріне қолымен тиіп кетеді немесе сипалап тұрады. Науқастың қолын арқасында ұстауы, қолымен тосқауыл жасауы сияқты жестілер оның қорғаныш реакциясын білдіреді. Ал қолдарын беліне таянуы, алақанын төмен қарап ұстауы, саусақтарын жоғары бағытта ұстауы сияқты жестілер науқастың қарсылығын білдіреді. Енді бағана жоғарыда өзім атап айтқандай, біздің сабағымыздың қонағы ретінде қосылып отырған Қызылорда жоғары медициналық колледжінің оқытушысы, менің әріптесім Светлана Абайна, осы тақырып жөнінде өз пікіріңізді қоса кетсеңіз. Сөз кезегі сізге. Қайырлы күн, құрметті әріптестерім және де білім алушылар. Бүгінгі сіздердің сабақтарыңызға қатысқаныма өте қуаныштымын. Ұстаздарыңызға үлкен рахмет. Енді бүгінгі сіздердің өткен тақырыптарыңыз вербалды және вербалды емес коммуникацияға өз айтар тағы да қосымша мәліметім. Жаңа жоғарыда Мұратбекін айта кетті ғой. Біз вербалды және вербалды емес коммуникацияны пайдаланамыз, өмірде пайдаланамыз. И сөзді де, мимиканы, жесті де. Енді сол қаншалықты ұпайы бізде қаншалықты жалпы пациентке сөйлесушіге қаншалықты ол әсер етеді. Егер де біз бар беріп тұрған мағлұматты 100% қолып алсақ, оны тек 33% ғана вербалды коммуникация, яғни пациент
бізге не айтып тұрғанды ұғынады екен 33%. Ал қалған 67% ол біз оны қалай айтып тұрмыз, қандай көңіл күйде айтып тұрмыз. Және де қандай біздің мимикамызға 67%-ға көп назар аударады екен. Яғни вербалды емес коммуникацияға назар аударады екен. Сол үшін де болашақта жұмыс дегенде, жалпы адамдармен қарым-қатынасқа түскенде, біз нені аңғаруымыз керек, сол 67%-ға бізге сөйлесіп отырған адамды, сол адам соған назар аударады екен. Енді коммуникацияда, яғни коммуникацияны тиімді болу үшін өзінің шарты бар. Өзінің шарты. Міндетті түрде коммуникацияның ол золотое правило коммуникации дейді ғой, сондай шарт бар. Біз сөйлей де білуіміз керек, және бізді пациентті тыңдай да білуіміз керек. Өзіміз сөйлеп қоймай, пациентті де тыңдай білуіміз керек. Мы должны не только говорить, но и слушать пациента, деп айтамыз. Сол үшін біз 6 шартты сақтауымыз керек. Ол әрбір, и Алла бұйырса ертең медицина қызметкері боласыздар, әртүрлі салада жұмыс істейсіздер, сол кезде сіздермен қарым-қатынасқа түсетін ол пациенттер. Солармен сөйлесуде 6 шартты ұмытпауымыз керек. Ең бірінші шарт – пациентке қарама-қарсы отыруымыз керек. Міндетті түрде пациентпен контакт глаз дейді, көз байланыс. Қарама-қарсы отыру керек. Екінші шартымыз – міндетті түрде пациентке жауап қайтарып отыруымыз керек. Ешқандай пациенттің сұрағы жауапсыз қалмау керек бізге. Ол міндетті түрде бізге сұрақ қояды, ол сұрақты міндетті түрде жауап беруіміз керек. Үшінші шарт – пациент ешқашан да сөзін аяқтамау, өзі сөйлеу керек. Пациент үшін біз сөзді аяқтамауымыз керек. Төртінші шарт. Егерде пациент қиналып әңгімесін айта алмай отырса, міндетті түрде не істейміз? Ашық сұрақтар қоямыз. Бесінші шарт. Сөзіміз нақты, түсінікті болу керек. И және алтыншы шарт. Пациентті міндетті түрде көңіл күйіне назар аударып отыруымыз керек. Сол алты шартты міндетті түрде жұмыста пайдаланамыз деп ойлаймын. Рахмет. Мен қосарым осы сіздерге. Бүгінгі сабақтарыңызға. Рахмет, Светлана Абайна, көп-көп сізге. Балаларға түсінікті болды деп ойлаймын. Енді осы айтылып жатқан жаңа тақырып бойынша мәліметтерді қорытындылау үшін, енді осы жаңағы жоғарыда айтылған мәліметтерді қорытындылай келе, бүгінгі сабақта айтылған, осы пазл бойынша біз белгілейтін боламыз. Балалар асықпаңыздар. Так. Бірінші, мынау үш сұрақ берілген: вербалды коммуникация, вербалды емес коммуникация және коммуникативті дағдылар. Осы пазлдан біз қазір вербалды коммуникацияға қайсы жатады, соны табамыз. Қайсы жатады вербалды коммуникацияға? Сөз арқылы қатынасу. Дұрыс емес ойлаған. Екі адамның қатынасы. Екі адамның қатынасы. Бағыт беру. Бағыт беру. Бағыт беру, дұрыс. Ойын түсіндіру. Ойын түсіндіру, дұрыс. Келесі, коммуникат дағдыларға не жатады? Ақпарат алу, ақпарат беру. Ақпарат алу, ақпарат беру. Тағы да? Тілдесу арқылы қарым-қатынас. Үшінші, вербалды емес коммуникацияға? Жест, поза, мимика, ауыз ерекшеліктері келеді. Осы сөз жауабын тұрғаннан кейін, яғни мынау бәрі тілмен байланысты ғой, адамның бір-бірімен қарым-қатынасы. Әлемдегі ең ғажап нәрсе адамдардың бір-бірімен қатынасы деген екен. Сіздер үшін мынау пазлдың астында жарайсыздар, тамаша, зейіндеріңіз ашылсын, білім алушылар сіздер үшін. Онлайн сабағымыздың аяқталу мәресіне жетіп қалды, енді біз сіздермен бүгінгі сабақтан алған әсерлерімізді бөлісу үшін кері байланыс, яғни рефлексия ойынын кішкене сабырлық танытайық. Сіздерге тақта көрініп тұр ма? Жаңбырт тақтасы көрініп тұр ма? Иә. Осы жерге енді
сабақты әсерлі болған туралы жөнде көрсетіп, пікірлеріңізді қалдырып кетерсіздер. Яғни, на жерде білім алушылардың сабақтан әсері алған әсерлер жөнде Жамбырт интерактивті тақтасында өздеріңізге көрініп тұр. Солай балалар өздерінің кері байланыс ретінде жазып отырады. Рахмет, балалар. Сіздерге де көп-көп рахмет сабаққа қатысқандарыңыз үшін. Келесі кезекте енді сабақ соңында өз ойымды түйіндей отырып, ұлы ақын қырағы қара сөз иесі Абайдың білім ғылымды көбейтуге екі қару бар. Ойласу, пікір алысу, және екіншісі сақтау, қорғау. Осы екі қаруды күшейтпей, ғылым білім күшеймейді деген екен. Мен бүгінгі сабақта қатысып отырған білім алушылар және әріптестеріме де, сіздерінде әрдайым осы екі қаруларыңыз жүректеріңізде болсын деген келеді. Қамызға ашы сабаққа қатысқандарыңызға үлкен рахмет. Аман сау болыңыздар. Сау болыңыз, апай. Сау болыңыз, апай. Сау болыңыз, апай.